Номері 14-ші дәріс. Тақырыбы: операциялық жүйелер қауіпсіздігін басқару. Жоспары: қауіпсіздік жүйесі, қауіпсіздік дескрипторлары, Win 32 объектілерінің қауіпсіздігін қолдану, қауіпсіздік идентификаторлары. Қауіпсіздік жүйесі: қауіпсіздік жүйелерінің мақсаты. Қауіпсіздік жүйесінің екі негізгі мақсаты бар. Қатынас құру деңгейін тексеру, клиенттің іс-әрекетін бақылау. Бірінші мақсатты жүзеге асыру үшін пайдаланушының қорғалған объектіге қатынау құқығы бар екендігіне көз жеткізу керек. Егер де олай болмаса, қатынау сәтсіз аяқталу тиіс. Ал пайдаланушы қатынас құруға тыйым салынған деген хабарлама алуы керек. Қауіпсіздік жүйесінің екінші функциясы аудит, яғни клиенттің іс-әрекетін бақылау. Бұл әрқашан орындала бермейді. Аудит бір немесе басқа қорғалған объектіге қатынас құрумен байланысқан клиенттің іс-әрекет журналының файлындағы құжаттауды білдіреді. Администраторлар аудит жүйесін қоса және сөндіре алады. Олар сонымен қатар барлық қатынауларды құжаттамай-ақ, тек қана қатынас құрудың тәртіптерін бұзумен байланысты және нәтижесінде сәтсіз аяқталған қатынаулар құжатталатындай жүйе құра алады. Құқықтар мен артықшылықтар. Қауіпсіздік жүйесі клиенттің іс-әрекеттерінің орындалуын екі негізгі механизмдер көмегімен қадағалайды. Бұл екі механизм – құқық және артықшылық. Артықшылық – бұл кейбір пайдаланушының бүкіл жүйеге қатысты кейбір іс-әрекеттерге рұқсат беруі. Мысалы, пайдаланушы жүйеге қосылу, дисктерді резервті көшіру немесе форматтауды іске асыру, бағдарламаларды кейінге қалдыру артықшылықтарын иеленуі мүмкін. Құқық артықшылықтарымен салыстырғанда өзгеше түрде қолданылады. Құқық бұл кейбір пайдаланушының жеке объектіге қатысты кейбір іс-әрекеттерге рұқсат беруі. Құқық қатынас құруы операциялық жүйемен басқарылатын белгілі объектілерге қатысты тағайындалады. Құқықты тек жеке пайдаланушылар ғана емес, сонымен қатар пайдаланушылар топтары да иемдене алады. Қауіпсіздік атрибуттары. Грейд жүйелік шақырудың көмегімен құрылған әрбір объектке бірінші кезекте қауіпсіздік атрибуттарының параметрі болады. Сондықтан бағдарламалар файлдарды, үдерістерді, ағындарды, оқиғаларды, семафорларды, атаулы арналарды және тағы басқаны қорғай алады. Бірінші қадам. Create шақыруына Security Attributes құрылымына көрсеткішті қосу. Объектіні қорғауды жүзеге асыруда Security Attributes құрылымының LP Security Descriptor элементі маңызды рөл атқарады. Ол қауіпсіздік дескрипторына сілтеме болып табылады. Онда объект иесінің сипаттамасы бар және қандай пайдаланушыларға қол жеткізу құқығы берілгенін немесе қандай құқықтарды бас тартылғанын анықтайды. Security Attributes құрылымының толық анықтамасы және параметрлерінің сипаттамасы мына жерде келтірілген төменде. Қауіпсіздік дескрипторлары. Қауіпсіздік дескрипторы Initialize Security Descriptor функциясымен инициализацияланады. Security Descriptor құрылымы өзінде кейбір объектіні рұқсатсыз кіруден қорғауға байланысты ақпаратты сақтайды. Қауіпсіздік дескрипторы деп аталатын бұл құрылымда қандай пайдаланушылар объектіге кіруге құқығы бар және осы пайдаланушылар осы объектіге қатысты қандай әрекеттерді орындай алатындығы туралы ақпарат бар. Объектінің қауіпсіздік дескрипторы өзінде келесі ақпаратты сақтайды. Объект иесінің SID сәйкестендіру номері, объект иесінің негізгі тобының SID-і, қол жеткізуді бақылаудың шектеулі тізімі, қол жеткізуді басқарудың жүйелік тізімі, басқарушы ақпарат, мысалы ACL тізімдері ақпаратты бағынышты қауіпсіздік дескрипторларына қалай жеткізетін туралы ақпарат. DACL тізімі объектіге кіруге кімнің құқығы бар және жоқ екенін анықтайды. SACL
тізімі журнал файлына қандай әрекеттер туралы ақпарат енгізілетінін анықтайды. Initialize Security Descriptor функциясы сіз белгілеген дескриптордың ішінде DSCL, SEACL егер және егердің негізгі тобы болмайтындай етіп инициализациялайды. Ал барлық басқарушы жалғаушылар файлс мәніне орнатылған. Бұл жағдайда дескриптор абсолютті форматқа ие. Бұл не деген сөз? Абсолютті форматтағы дескриптор объектіні қорғауға байланысты ақпаратқа көрсеткіштерді ғана қамтиды. Керісінше, салыстырмалы форматтағы дескриптор барлық қажетті ақпаратты қамтиды. Ол жадта өрістен кейін өрісте тізбектеліп орналасады. Осылайша абсолютті дескрипторды дискіге жазуға болмайды, ал салыстырмалы дескрипторды болады. Windows абсолютті дескрипторды салыстырмалы формаға және керісінше түрлендіруге мүмкіндік береді. Әдетте бұл дескрипторды дискіге жазғанда және дисктен дескрипторды оқығанда қажет болатын нәрсе. Қауіпсіздік дескрипторына көрсеткіштің берілуін талап ететін жүйелік шақырулар тек абсолют форматтағы дескриптормен жұмыс жасайды. Түрлендіру make self relative sd және make absolute sd шақырулардың көмегімен жүзеге асырылады. Абсолютті форманы салыстырмалы формаға түрлендіру қиын емес, алайда кері түрлендіру бірнеше этаптардан тұрады. Set security descriptor owner және set security descriptor group функциялары SID-ді қауіпсіздік дескриптормен байланыстырады. ACL тізімдері Initialize ACL функциясы көмегімен инициализацияланады және содан соң қауіпсіздік дескриптормен Set Security Descriptor DASL-CL немесе Set Security Descriptor SACL функциялары арқылы байланысады. Қол жеткізуді бақылау тізімдері. Әрбір ECL қол жеткізуді бақылау элементтерінің жиынтығынан тұрады. ACE-дің екі түрі бар. Қол жеткізудің осы түріне рұқсат беру және оған тыйым салу. Алдымен ACL тізімі Initialized ACL функциясы арқылы инициализацияланады. Содан кейін оған ACE элементтері қосылады. Әрбір ACE-де SID және олардың SID мен сәйкестендіретін пайдаланушыға немесе топқа қандайда қол жеткізу құқығы берілетін және қайсынан бас тартылатын анықтайтын қол жеткізу маскасы бар. Файлға қол жеткізу құқығының типтің мысалы ретінде файл generate, read және delete қол жеткізу құқығын келтіруге болады. ACL шектеулі тізімдеріне ACE элементтерін қосу екі функция add access allowed ACE және add access denied ACE арқылы жүзеге асырылады. Add audit access ACE функциясы SACL-ге элементтерді қосу үшін қызмет етеді. Бұл көрсетілген SID көмегімен қол жеткізу әрекеттерін бақылауға мүмкіндік береді. Тізімнен ACE-ді жою үшін delete ACE функциясы ал алу үшін get ACE функциясы қолданылады. Win32 объектілерінің қауіпсіздігін қолдану. Сондай-ақ әр үдерістің өзінің SID ID-і бар. Оны ядро қол жеткізудің қандай түрлеріне рұқсат етілгенін немесе қол жеткізудің қандай түрлері тексерілетінін анықтау үшін пайдаланады. Сонымен қатар қол жетілімділік маркері егерге белгілі бір артықшылықтар бере алады. Осы еленушіге ACL тізімінде көрсетілген құқықтарды жабатын операцияларды орындау мүмкіндігі. Сонымен әкімшінің осы файлдың ACL тізімінде нақты көрсетілген құқықтары болмай-ақ барлық файлдарды оқу және жазу операцияларын орындау артықшылықтары болуы мүмкін. Егер пайдаланушылық немесе топтық идентификаторлары қол жеткізуді қамтамасыз етпесе, ядро
ACL'de көрсетілген қол жеткізу құқықтарын қарайды. Бірінші кездескен элемент шешуші рөл атқарады. Бұл сұралған қызметті пайдалануға немесе одан бас тартуға мүмкіндік береді. Сондықтан ACE элементтері тізімге енгізілетін кезектілік үлкен мәнге ие. Көптеген жағдайларда қол жеткізудің осы түріне тыйым салынуы керек. Нақты пайдаланушы қол жеткізудің осы түріне рұқсат етілген топқа мүшелік арқылы оны ала алмайтындай етіп қол жеткізуге тыйым салатын ACE бірінші болып орналасады. Сонымен қатар, қажетті семантиканы алу үшін қол жеткізуді қамтамасыз ететін және тыйым салатын ACE элементтері еркін тәртіпте орналасу керек. Қол жеткізудің барлық түрлерінен бас тартатын ACE егер ол ACE-де нақты көрсетілмесе, ешкімге қол жеткізуге рұқсат етілмейтініне кепілдік беру үшін соңғысы болып орналастырылуы мүмкін. Объект құқығы және объектіге қатынас құру. Объект мысалы файл құрылған кезінде өз құқықтарын алады, алайда олар кейін өзгертілуі мүмкін. Үдеріс дескрипторды сұраған кезде объектіге кіруді талап етеді. Мысалы create file функциясын шақыру. Дескриптордың сұрау параметрлерінің бірінде файл generic read сияқты қол жеткізудің қажетті түрі көрсетіледі. Егер үдеріске қажетті қол жетімділікті алуға қажетті құқықтар болса, сұраныс сәтті аяқталады. Бір және сол объектінің әртүрлі дескрипторлар үшін әртүрлі қол жетімділікті анықтауға болады. Қол жеткізу жалаушаларын көрсету үшін ACL құру кезінде құқықтарды беру немесе бас тарту үшін пайдаланылған мәндер қолданылады. Қауіпсіздік дескрипторының инициализациясы. Алдымен қауіпсіздік дескрипторын initialize security descriptor функциясы арқылы іске қосу керек. P security descriptor параметрі security descriptor нақты құрылымның адресін көрсетуі керек. Бұл құрылымдар пайдалану үшін мөлдір емес және арнайы функциялармен басқарылады. V revision параметрі үшін мәнді орнату керек. Ол төменде көрсетілген. Қауіпсіздік идентификаторлары. Пайдаланушылар мен топтарды анықтау үшін Windows SID идентификаторларын қолданады. Бағдарлама SID-ді пайдаланушыға, топқа, доменге және тағы басқаға қатысты болуы мүмкін тіркелу аты арқылы таба алады. Тіркелу атауы қашықтағы жүйеге де қатысты болуы мүмкін. Алдымен біз SID анықтамасын тіркелу атауы бойынша қарастырамыз. Функцияның жазылу синтаксисі және қолданылатын параметрлерінің сипаттамасы төменде келтірілген. Белгілі SID арқылы үдерісті айналдыруға және lookup account SID функциясын қолдана отырып, тіркелу жазба атауын алуға болады. Бұл функция SID нұсқауын талап етеді және тиісті атауды қайтарады. Қайтарылған атау үдеріске қол жетімді кез келген атау болуы мүмкін. Everyone сияқты кейбір атаулар жүйеге белгілі. Бұның жазылу синтаксисі төменде келтірілген. Үдеріс пайдаланушысының тіркелу атын алу үшін get username функциясы қызмет етеді. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Пайдаланушы аты бар жол көрсеткіші және осы жолдың ұзындығы әдеттегідей қайтарылады. SID құру және оны басқару үшін initialize SID және allocate and initialize SID сияқты функцияларды пайдалануға болады. Алайда мысалдарда тек тіркелу атымен алынған SID-ді қолданумен шектелеміз. Алынған SID инициализацияланған қауіпсіздік дескрипторларына енгізуге болады. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Және оған қатысты параметрлердің сипаттамасы да мына жерде келтірілген. Ұқсас функциялар get security descriptor owner және get security descriptor group қауіпсіздік дескрипторынан тиісті ақпаратты алу арқылы SID қайтарады. A
ACL тізімдерін басқару. Бұл бөлімде ACL тізімдерімен жұмыс істеу, ACL-ді қауіпсіздік дискрипторымен байланыстыру және ACL қосу жолдары көрсетілген. Алдымен ACL құрылымын инициализациялау керек. ACL-ге тікелей қол жеткізу қажет емес болғандықтан, оның ішкі құрылымы біз үшін маңызды емес. Алайда бағдарлама ACL ретінде әрекет ететін буферді ұсынуы керек. Оның ішіндегісін өңдеу тиісті функциялармен жүзеге асырылады. Функцияның жазылу синтаксисі төменде келтірілген. Және мұнда қолданылатын параметрлердің сипаттамасы да берілген. Әрі қарай add access allowed ACE және add access denied ACE функцияларын қолдана отырып ACE-ді қажетті ретпен қосу керек. Оның жазылу синтаксисі төменде келтірілген және осы функцияларға қатысты параметрлердің сипаттамасы да берілген. Соңғы нәрсе ACL-ді қауіпсіздік дискриптормен байланыстыру. Шектелген ACL жағдайында бұл үшін set security дискриптор DACL функциясы қолданылады. Оның жазылу синтаксисі және онда қолданылатын параметрлердің сипаттамасы мына жерде келтірілген. Қауіпсіздік дискрипторын оқу және өзгерту. Қауіпсіздік дискрипторы файлмен байланысқаннан кейін келесі қадам бар файлдың қауіпсіздік параметрлерін анықтау және мүмкін болатын өзгертуі. Қауіпсіздік дискрипторлары тұрғысынан файлды қорғау кодын алу және орнату үшін келесі функциялар қолданылады. Get file security, set file security. Олардың жазылу синтаксисі төменде келтірілген. Және бұл функцияларда қолданылатын параметрлердің сипаттамасы да берілген. Get file security функциясы үшін қайтарылған буфердің қажетті мөлшерін анықтаудың ең жақсы тәсілі бұл функцияны екі рет шақыру. Бірінші шақыру кезінде spcd параметрінің мәні 0-ге тең болуы мүмкін. Буфер таңдалғаннан кейін бұл функцияны екінші рет шақырамыз. Бұл операцияларды орындау үшін тиісті өкілеттіктер қажет. Сонымен қатар set file security функциясын сәтті орындау үшін write dac деңгейінде өкілеттілік болуы керек, немесе объектінің иесі болуы керек. Set security descriptor owner және set security descriptor group функциялары set file security функциясы арқылы алынған қауіпсіздік дискрипторынан SID идентификаторларын алуға мүмкіндік береді. ACL алу үшін set security descriptor DACL функциясын қолданыламыз. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Бұл функцияның параметрлері set security дискриптор DACL функциясының параметрлерімен толығымен сәйкес келеді. Тек шектеуші ACL шынымен ұсынылғанын және оның әдепімен немесе пайдаланушымен орнатылғанын көрсететін жалаушалар қайтарылады. ACL тізімін түсіндіру үшін оның құрамында қанша ACE элементтері бар екенін білу керек. Ол үшін на функция қолданылады және онда қолданылатын параметрлердің сипаттамалары төменде келтірілген. Get ACE функциясы берілген индекс бойынша ACE-ді шығарады. Бұл функцияның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген және онда қолданылатын параметрлерінің сипаттамалары берілген. Қорыта келе, бұл дәрісте қауіпсіздік жүйелерінің мақсаты және клиенттің іс-әрекеттерінің орындалуын қадағалайтын механизмдер туралы айтылды. Қауіпсіздік атрибуттары мен қауіпсіздік дискрипторлары туралы түсінік және Win32 объектілерінің қауіпсіздігінде қолданылатын функциялар туралы айтылды. Дәріс соңында бақылау сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.